Бала боп асық ойнаған, ләңгіні теуіп қоймаған, ақжолау талға байлаған, тамырдан сағыз шайнаған, достарға толы айналаң біздің кез қандай жақсы еді. Сабақты оқып жаттайтын, басына бәрін сақтайтын, бойжеткен болса жақтайтын, сезімін хатпен қаптайтын, бұзығын әсте сатпайтын, біздің кез қандай жақсы еді. Қыз жігіт серттен аумаған, ғашықтық оты лаулаған, жүректі жүрек жаулаған, төсектес бірақ болмаған өсек қаулаған, біздің кез қандай жақсы еді. Көп ақша деген болмаған, досты дос таза қолдаған, сәлемді түзу жолдаған, бір-бірін сөзден қорғаған, бауырмашылық бар болған, біздің кез қандай жақсы еді. Дүкенде көп зат жоқ болған, сонда да қарының тоқ болған, күтпеген ешкім жоқ талдан, шанда бір импорт боп қалған, қанағат барға тоқталған, біздің кез қандай жақсы еді. Тәубемен таңың ататын, уайымсыз күнің бататын, көшеде малың жататын, адам жоқ арын сататын, болмайтын қайғың асатын, біздің кез қандай жақсы еді. Кезекпен малын бағатын, тезекпен отын жағатын, дүкенде барын алатын, қанағат деген болатын, жоқ еді өкпе налатым, біздің кез қандай жақсы еді. Ұлдарың болған құрықты, қыздарың болған қылықты, ойламай бәле былықты, лайламай таза тұнықты, бұзбаған әсем шырықты, біздің кез қандай жақсы еді. Шарбақта жасар тойларын, астарлап айтар ойларын, қарттардың сөзін ой мәнін, тыңдаған сотқар сойқаның, тек игі іс жасау ойдағың, біздің кез қандай жақсы еді. Біздің кез сондай жақсы еді, өмірдің мәні басқа еді, үлкендер айтып ақылын, үмітін артар жасқа еді, өсірген қолдан азықпен арқауымыз асты еді, қарапайым боп жүретін кәріде үлкен жасты еді, бабадан жеткен өсиет азығы жанның раста еді, бәрін айт қалқан бірін айт, біздің кез қандай жақсы еді. Ал қазір өмір басқа да, сөз жетпес кәрі жасқа да, дүкенің толып тұрса да, тойым жоқ киім асқа да, үлкендер түгіл сүйдім деп төсектес боп жүр жас бала, ауылда бар жұмысты менсінбей кеттік мастана, қалаға бәрі қашып жүр, жоқ боп тұрса да баспана, өкімет бізді бақсын деп шулаймыз оған қастана. Осыны жазған себебім, жоқтықты көрдік дегенім, сонда да пейіл бұзылмай, бойыңа сіңген жегенің, мәселе барда жоқты емес, туғанда бәрін тең едің, қанағат болмай қалған соң, өзгеріп кеттік дер едім. Тәрбие беріп ұл қызға, өртенбей жатса өзегің, өкіметте емес, өзге емес, өзіңде кінә сеземін. Тәрбие басы тал бесік, ұрпағың сүйсін өз елін, алауыз болмай ағайын, тіліңді түзе сөз емің, елім деп еңбек ететін, келіп тұр бүгін кезегің, сөз емес, іске көшейік, көркейсін десек, тез елім.